еркіндігім, қасиеттім, қастерлім, өзің барда, өзегімде жоқ шер мұң, кеше сенің келбетіңді арман қып, боданына бұғауландық бас келдің. Бабалардың басын тікіп бәйгеге, аналардың жанарына жас бердің. Уа еркіндік, қош келдің. Ермек Самал 5-ші А сынып оқушысы. Желтоқсанның қанды суық ызғары, қавын әскер қазағымды қорғады. Тәуелсіздікті қудаған жастардың отан үшін табандары тозбады. Жүрегіне намыс оты вапылдаған, күш-жігері жастарды сарқылдаған. Отан үшін шығып олар алаңға, қарсы алып өзендей тасқындаған. Құтты болсын тәуелсіздік мерекесі, мықты болсын елімнің керегесі, тату-тәтті болып халқымыз әрқашан, кетпесін туған жердің берекесі. Алматы облысы, Іле ауданы, Өтеген Батыр ауылы. Нөмір 7-ші орта мектептің 7-ші сынып оқушысы Тілеуғалиева Мөлдір. Тәуелсіздік, Қалқаман Сарин. Еркіндігім, қасиетім, қастерлім, өзің барда, өзегімде жоқ шер мұң, кеше сенің келбетіңді арман қып, боданына бұғауландық бас қалдың. Бабалардың басын тігіп бәйгеге, аналардың жанарына жас бердің. Уа еркіндік, қош келдің. Өзегімді өртке ораған қоғамда, өз үйіме өзім өгей болам ба? Алшаң басып жүре алмаса алталаш, азаттығым қадіріңде жоқ онда. Саған жету қиын болса қаншалық, сақтап тұру қиынырақ оданда. Алла берген азаттықтың әр сәті, аманат қой маған саған оғанда. Саясатқа сермей алмай семсерді, езгі күнге езгі қылдым еңсемді. Желтоқсанда жалын етіп жастығым, құрсау болған темір қоғам теңселді. Есте даңқы қыршықтарым қалды ма? 86 ерлігімде ең соңғы. Уа еркіндік құның немен өлшенді? Уа еркіндік құның немен өлшенді? Сені көксе боздақтарым өлсе өлді. Сенсің менің ең ғажайып өлеңім, ең шырайлы, ең шуақты, ең шерлі. Әр таңыңды сүйіншілеп тұрайын, Құдай берген өмірімде өлшеулі. Тәуелсіздік елі, тәуелсіздік тарту ал тәңірдің, тәуелсіздік маңдайдағы бағым бұл, тәуелсіздік сыбағасы халқымның, тәуелсіздік таймайтұғын тағым бұл, тәуелсіздік бабам берген аманат, тәуелсіздік келешектің кепілі, тәуелсіздік жүрмін сені бағалап, тәуелсіздік өткен күннің кепілі, тәуелсіздік шүкір екен бүгінде, тәуелсіздік шүкір сенің барыңа, тәуелсіздік әр сәбидің үнінде, тәуелсіздік әр қазақтың жанында. Еркіндігім, қасиетім, қастерлім, өзің барда, өзігімді жоқ шер мұң, кеше сенің келбетіңдің арман қып, боданына бұғаландық басқа елдің. Бабалардың басын тігіп бәйтеге, аналардың жанарына жас бердің. Уа еркіндік, қош келдің. Өзігімді өртке орған қоғамда, өз үйіме өзім өгей болам ба? Алшан басып жүре алмаса алты алаш, азаттығым қадерінде жоқ онда. Саған жету қиын болса қаншалық, сақтап тұру қиынырақ одан да. Алла берген азаттықтың әр сәті, аман ғой маған саған оғанда. Поздравляю вас с Днем независимости нашей Родины. Ученик 5 З класса средней школы номер 7 поселка Өтеген-Батыр, Сидоровский Александр. Там лазурное небо и снежные горы, бескрайних полей золотые просторы, закаты, как в сказке, и звездные ночи, рассветы ясны, как красавицы очи. Там радость, так радость, беда не беда, гостям в каждом доме там рады всегда. Родина, матушка, слава тебе! Вы спросите, где это? Я вам отвечу краткой, но убедительной речью. Осы, Маған, Улы, Отан, қасиетті жер Казахстан!
Елге сөзім бар, жақсыны көрер көзің бар. Тәуелсіз елдің жемісін тойлайтын міне кезің бар. Тәуелсіздік, тәуелсіздік, ақ найзаның ұшымен, ақ білектің күшімен, келгендігін жас ұрпақ ойлайтұғын күндігін. Тәуелсіздік, тәуелсіздік, атамыздың арманы, бабамыздың ардағы. Тәуелсіздік таңдырып тойлайтұғын күндігін. Мақтанатын күн бүгін, шаттанатын күн бүгін, ата баба алдында ақталатын күн бүгін. Мақтанатын күн бүгін, шаттанатын күн бүгін, мәңгі бақи жүректе сақталатын күн бүгін. Желтоқсан алаңы. Сәл аялдап, тағзым етпей, бұл алаңнан өтпеңдер. Желтоқсанда ызғырықтан тітіркеніп көкпеңдер. Бұл жер қалқам, асқақ рух жарылысы өткен жер, қайта оянған ұлт намысы қызыл қанға бөккен жер. Ерте есейген ару қызды шаштан сүйреп тепкен жер, жатты мұңда естен танып күзге айналған көктемдер. Алаң шетін қоршап тұрған шыршаларға ала көк, жас бүлдіршін сезіміңді жанар етіп қара бөл. Сол арадан сатқындық та елестейді қара бет. Қара беттің көбі бүгін дара тұлға, дара бет. Жас бүлдіршін мұз қырсанған шыршаларға қара бөл. Заманыңның жеңісімен жеңілісін сана бөл. Ұлттың бағы жанар мекен, хас тұлпары нары жоқ. Кемсітпекші желтоқсанның жалаң аяқтары де. Жоқ, кешегі сын сағатта көкірегінде жанып от, тұрған солар аяз сорған қызыл беттің арып. Дәуірінің тауығына шашылған тары боп, тірліктері әрісінің жаңғырығы болады. Бұл табиғи жасырын заң өзгеріссіз қалады. Сол заңға сені бақыт не сор іздеп табады. Дүниені дүр сілкінткен жас толқынның саналы, даңқын ешкім бүркей алмас. Оны да еске салады. Желтоқсанның бас алаңы, қайсар рух алаңы. Тәуелсіз елдің жемісін тойлайтын міне кезің бар. Мақтанатын күн бүгін, шаттанатын күн бүгін, ата баба алдында ақталатын күн бүгін. Мақтанатын күн бүгін, шаттанатын күн бүгін, мәңгі бақи жүректе сақталатын күн бүгін. Мәңгі бақи жүректе сақталатын күн бүгін. Тәуелсіздік, еркіндігім, қасиеттім, қастерлім, өзің барда өзегімде жоқ шермін. Кеше сенің келбетіңді арман қып, оданында бұғауладық басқа елдің. Бабалардың басын тігіп бәйгеге, аналардың жанарына жас бердің. Уа еркіндік, қош келдің. Өзегімді өртке ораған қоғамда, өз үйіме, өзім өгей болам ба? Алшаң басып жүре алмаса алталаш, азаттығым қадірінде жоқ онда. Саған жету қиын болса қаншалық, сақтап қалу қиынырақ бұдан да. Алла берген азаттықтың әр сәті, аманат қой маған, саған, оған да. Саясатқа сермей алмай семсерді, езгі күнге тері қылдым еңсемді. Желтоқсанда жалынатып жастығым, құрсау болған темір қоғам теңселді. Уа еркіндік, құның немен өлшенді? Сені көксеп, бозықтарым өлсе өлді. Сенсің менің ең ғажайып өлеңім, ең шуақты, ең шырайлы, ең шерлі. Әр таңымды сүйіншілеп тұрайын, Құдай берген ғұмырымда өлшеулі. Қолқаман Сәрин. Бар әлемде сәуле шашағы жапкүн, жаңа тыныс алып келер таң күліп. Олай болса алтын жүрек қазақтың, таңбасына күн шығуы заңдылық. Жарып шығып тас түнегін азаптың, шаңырақтан нұр сауласа таң болып. Әз дүниеге ғашық болған қазақтың, киіз үйді сүюде заңдылық. Арасынан соғыс менен таластың, жеңімпаз боп шығатұғын таң болып. Тұлпар мінез сұңқар болмыс алаштың, пырақтарын пір тұтуы заңдылық. Ой найзасын жарқылдатса жасын көп, бір түйір сөз жарқырайтын шам болып. Үйлесімді табиғатқа ғашық ұлт, гүлдернекті сүюде заңдылық. Киесіндей бақыт пенен азаттың, төбесінде жайнап тұрса сам тұнып.
Тәңірісін сүйетігін қазақтың, зеңгір көкті сүюі де заңдылық. Күнді күткен мекен етіп таң астың, көкейінде дербес сөзі жаңғырып, періштеге ғашық болған алаштың, қыран құсты сүюі де заңдылық. Шағарларын абат қылып, жас қылып, келешекке көз түзеген мәңгілік, көктегенді көксеп жүрген асыл от, аспан түсін таңдағаны заңдылық. Құрсауында мұң бұлқынып тозақтың, бас алаңды желтоқсанда қан қылып, жамандыққа жаны бөтен қазақтың, аман қалып өсуі де заңдылық. Алты құрлық сан көршімен жарастың, жеңімпаздық тарихы да алаштың, қайталанып келуі де заңдылық. Қазақстаным, бір Алла атты теңдессіз ғажап ұстаның бойына жиған имани тазалық нәрін. Төріне қанша төнсе де қара дұшпаның болашағы үшін бастарын бәйгеге тігіп қорғады сені серт беріп сан арыстарым. Қазақстаным, төндіріп тағы басыңа қара бұлттарың, тарихтан білем ұлтымның жан ауыртқанын. Ұрпақтарыңның бұлғаған балалық шағын, қариялардың ұрлаған даналық шамы. Замандар да өттау жататын тоналып бағын. Қазақстаным, өмір өзенінің бұлқынған долы ағыстарын елеңде қылмай, еңкеймей ала бұртпадың. Қап-қара жерге қып-қызыл көп ағып қаның, ақыры теңдік сұрап ең алашыңды айтып. Ақыры келіп қолыңа жалау ұстадың. Қазақстаным, босатып тордан зарыққан дала құстарың, алдыңнан атты нұр шашып, ағарып таңың. Соның үшінде қолыма қалам ұстадым. Жүрегіммен жүремін үнемі сезіп. Бойымда сенің асқақ рухтара күш барын. Қазақстан, алмат сәт.